алдымен ресми ақпараттар бұйыл ашық аспан аясында 14 жаңа бағыт бойынша әуе рейстерін ашу жоспарланып отыр бұған катар польша оман беларусь малайзия румыния біркен араб әмірліктері кувейт зекілді елдердің танымал әуе компаниялары қатыспақ бұл туралы президент қасым жомарт тоқаевтың қабылдауында болған үкімет басшысының орынбасары роман скляр айтты ал мемлекет басшысы мүдделі мемлекеттермен арадағы әуе қатынастарын кеңейтуді қазақстанның негізгі әуежайлары арқылы өтетін жүк тасымалының көлемін ұлғайтуды тапсырды